Hello everyone, сәлеметсіздер ме? Бүгін біз осы кітаппен оқитын боламыз. Тарау бізде me and my family. Яғни бұл beginner емес, elementary деңгейіне сәйкес келеді. Мен және менің отбасым деген тақырыпта. Бірге қандай сөздерді білмейміз, бірге жазып алып отырамыз. Біз бұл жерде мәтін оқимыз, бірге аударамыз, талдаймыз және де жаттығу орындайтын боламыз. Қараңыздар, London Language School дейді. London тіл мектебі. Meet May, Amina and Elsa. They are in London to learn English. Бір минут жақындатайын былай. Мэй, Амина және Эльзаны қарсы алыңыздар. Олар Лондонда ағылшын тілін үйрену үшін. Read about them and their families. Олар туралы және олардың отбасы туралы оқы дейді. Міне екі қыз, Мэй және Амина. Мэй. Hi, I'm May. Сәлем, менің атым Мэй, and I'm from Hong Kong. Мен Гонконгтанмын. There are 7 people in my family. Менің отбасымда 7 адам бар. My parents, ата-анам, my brother, ағам, my sister, әпкем немесе сіңілім, my grandparents, ата-әжем, and me, және мен. We live together. Біз бірге тұрамыз. My parents work in their shop every day. Менің ата-анам өздерінің дүкенінде күн сайын жұмыс жасайды. It's next to our house. Ол біздің үйімізге, next to қарама-қарсы. My grandparents aren't very old. Менің ата-әжем кәрі емес. They look after us and they sometimes help us with our homework. Look after дегеніміз қарау. Олар бізге қарайды. Және кейде олар бізге үй жұмысымызды орындауға көмектеседі дейді. Келесі, мынау Амина. Hello, my name is Amina. I'm from Morocco. Сәлем, менің атым Амина. Мен Мароккодан боламын. I'm 17 years old. Мен 17 жастамын. I'm an only child. Үйімде жалғыз баламын. But I've got lots of cousins. Бірақ cousin деген балалар кузина, бөлелерім көп дейді. My aunt and uncle live next to us. Менің тәтем мен ағам бізге қарама-қарсы тұрады. Next to деген қарама-қарсы. They've got a big family. Олардың отбасылары үлкен. There are 5 children. 5 балалар бар деді. I'm happy that I've got a lot of cousins. Мен бақыттымын, өйткені менің бөлелерім көп. My best friend lives in my street too. Менің жақын досым менің көшемде тұрады. We always have fun together at the weekend. Біз үнемі демалыста көңіл көтереміз. Бұл жерде fun деген көңіл көтеру, қызық деген сөз. Together бірге. Енді мен қазір осы мәтіндегі бізге таныс емес, білмейтін сөздерді жазып көрсететін боламын. Жазып алсаңыздар болады. Жаңағы аударған кезде өздеріңіз қандай сөзді аудардым, соны жазып алсаңыздар да болады. Немесе мен мұнда жазып қойдым. Parents, ата-ана, together бірге, look after қарау, next to қарама-қарсы, shop дүкен, street көше, cousin бөле, weekend апта соңы, яғни сенбі және де жексенбі. Жақсы, мына жерде бізде бірнеше тапсырма бар. Тапсырманы орындамастан бұрын Эльза туралы да оқып тастайық, өйткені бізге мына жерге Амина, Мэй, Эльза деп таңдау керек болады. Hi, I'm Elsa. Сәлем, мен Эльзамын. And I'm from Germany. Және де мен Германияданмын. My family is small. Менің отбасым кішкентай. There is just my mom, my brother Hans and me. Мамам, ағам Hans және де мен. Hans and I are twins. Hans және мен екеуміз егіздерміз. Twins деген егіздер.
I'm blonde and his hair is dark. Менің шашым сары түсті, бірақ оның шашы dark, қоңыр, темный деген сөз ғой. Темный түсті, қара түсті. But we've both got blue eyes. Бірақ екеумізде де көзіміз көк дейді. My mom is a teacher. Анамыз мұғалім. Hans and I help her in the house. Hans екеуміз мектепте көмектесеміз. Үйде көмектесеміз анамызға. At the weekend, I go out with my family or my friends. Мен демалыста отбасымен немесе достарыммен go out, яғни сыртқа шығамын, қыдырамын деген сөз. Мына жерде тағы да білмейтін сөздеріңіз болса жазып алыңыздар. Жаңағы аударған кезде естеріңде болса. Жақсы. Ары қарай task number 3. Read the web page again and answer the questions. Write May, Amina or Elsa. Тағы да оқы мәтіндерді, және де May, Amina немесе Elsa деп жаз дейді. Бірінші, who hasn't got brothers or sisters? Кімде аға, іні, сіңіл, әпке жоқ дейді. Amina естерінде болса, Марокконың қызы, иә. Екінші, who helps her mom or dad? Кім анасына, әкесіне немесе әкесіне көмектеседі? Бұл бізде Elsa. Elsa деп жазамыз. Үшінші, who lives with lots of people? Кім көп адамдармен өмір сүреді, тұрады? Ол May естерінде болса, ата әжесі бар, мама папасы бар, барлығы көп. Төртінші, who enjoys free time with her family? Кім отбасымен бос уақытын өткізгенді жақсы көреді? Эльза емес, меніңше ол Амина. Бесінші, who lives next to a big family? Кім үлкен отбасының жанында өмір сүреді, тұрады? Ол бізде Амина. Қарама қарсы ағасы мен тәтесі тұрады, олардың 5 баласы бар. Жақсы. Ары қарай. Task number 4. Complete the sentences with these words. Бос орындарды мына жерде көрсетілген сөздермен толықтыр деді. Мен енді сіздерге біраз уақыт беремін, кішкене 1-2 минут, немесе видеоны тоқтатып, тапсырманы орындап алуға болады. Жақсы. Мына жерде ең алдымен сөздердің аудармасын айтып шығайық. Aunt, тетя, яғни тәте, мамаңыздың немесе папаңыздың әпкесі, немесе сіңілісі, ол aunt. Cousin, кузен, бөле деуге болады. Grandparents, ата әже. Parents, ата-ана. Only child, жалғыз бала. Twins, егіздер. Uncles, аға, дядя, ағалар деп тұр нежде. Бірінші, my parents come from big families. My mom has got 3 sisters and my dad has got 4 brothers. Менің ата-анам үлкен отбасынан шыққан. Менің анамда 3 әпкесі бар, папамда 4 ағалары бар дейді. Келесі, Elizabeth and her sister have got the same birthday. Elizabeth пен оның әпкесінде бір туған күнінде туылған дейді. Демек, they are twins болады. Олар егіз, бір күнде туылған. Үшінші, my dad's got a sister. She is my, менің әкемде әпке бар дейді. Ол менің aunt, тетя. Төртінші, are you a немесе an, мынау болады. Are you an only child? Сен жалғыз баласың ба? No, I've got a brother. Жоқ, менің ағам немесе інім бар. Демек, brother деген сөз аға деп те жүреді, немесе іні деп те жүреді. Бесінші, this is my, Ник дейді. This is my cousin. Бұл менің бөлем Ник. His mom and my mom are sisters. Оның мамасы мен менің мамам әпкелі сіңілі. Алтыншы, my mom's got 3 brothers. Менің мамамда 3 ағасы бар. They are my uncles. Олар менің ағаларым. In the summer, I stay with my grandparents.
because my mom and dad work every day. Жазда мен ата-әжеммен қаламын, өйткені менің мамам мен папам күнде жұмыс жасайды дейді. Енді exercise number 5. Choose a picture. Imagine that that the people in the picture are your family. Tell partner about them. Give them names and ages and say what they do together. Және олар бірге не істейді, соны айт дейді. Енді қараңыздар, мына жерде 2 фото берілген. Мына екінші фотоны білетін болсаңыздар, семейка Адамс, сол отбасы. Бірінші отбасын танымай тұрмын. Енді осы отбасыны өзіңнің отбасың деп елестетіп, айтып көр дейді. Енді қазір мен жалпы отбасында айтқан кезде have got немесе has got пен айтамыз. Қазір мен грамматикасын түсіндіретін боламын. Жалпы have got немесе has got деген бар деген мағынаны білдіреді. Бірақ екеуінің қолданылу орны екі түрлі. Have got-ты біз қолданамыз I, we, you, they және көпшие түрде болса. Ал has got-ты қолданамыз he, she, it болса ғана. Және жекеше түрде бір адамның аты немесе бір зат болса ғана. Мысалы, I have got a sister. Менде әпке бар. We have got a sister. Бізде әпке бар. You have got a brother. Сенде аға бар. They have got a brother. Оларда аға бар. Ал мына жерде he has got a brother. Ода аға бар, ол ұлда. She has got a sister. Ол қызда аға бар. Немесе it has got a baby. Ол нәрседе, ол затта бала бар. Baby. Бөпе деген сияқты.